Жалғыздың үні шықпас, жаяудың шаңы шықпас. Бақытжан Сағынтаев бүгін наурызбайлықтармен тағы да кездесіп, Алматыны әлемдегі үздік қалалардың қатарына қосу міндетін жұмылып жүзеге асыруға шақырды. Жалпы бүгін Наурызбай ауданындағы кездесу 3 сағатқа созылып, қала әкіміне 70-ке жуық ауызша сұрақ қойылды. Жиында атаулы әлеуметтік көмекке қол жеткізе алмаған жалғызбасты аналар, жеңілдетілген несие ала алмай жүрген кәсіпкерлер мұңдарын шақты. Одан бөлек кездесуде тағы қандай сұрақтар қойылды? Қала әкімі нендей жауап айтты? Толығырақ әріптесім Жадыра Омаржан жалғастырады. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаевтың игі дәстүрі көптің көңілінен шыққаны байқалады. Себебі кездесуге дүйімел уақытынан бұрын жиналған. Акт залында бірде-бір бос орын жоқ. Ал кей тұрғындар сұрақ қоюға асықса керек, алдын ала кезекке тұрып жатыр. Өйткені қала басшысы жұрттың қойған сұрақтарын ешқашан жауапсыз қалдырған емес. Шешілетінін уақыт жоғалтпастан шешіп, қалғанын жүйелі түрде қарастырады. Екі айды араға салып тағы келіп отырмын алдарыңызға. Осы жылда август айында кездесіп едік. Таңертең сел қаупі болып, сонда жүгіріп жүріп, міне арасынан біздің көңіліміз тоқтаған кезде келіп, өздеріңізбен көп нәрселердің, көп мәселелердің шет жағасын ақылдасып сөйлескен болатынбыз. Өткен жылғы кездесуді қорытындылаған аудан әкімі қойылған 41 сұрақтың тең жартысы оң шешім тапты деді. Қалғанына уақыт керек болғандықтан әлі қаралу үстінде. Ол көше шамдарын орнату, арық салу, жол жөндеу секілді мәселелер. Яғни оларды бір күнде шешу мүмкін емес. Ал үш ай бұрын көтерілген кәсіпкерлер мен көпбалалы аналардың арызы бірден шешімін тауыпты. Кездесуде айтылған сұрақтың ешқайсысы жауапсыз қалмайды. Ауданда жасы егде тартқан тұрғындардың сұрауы бойынша Қалқаман ықшам ауданында заманауи белсенді ұзақ өмір сүру орталығы ашылды. Қарағайлыда жаңа медициналық пункт ашылса, Таусамалда пошта қызметі іске қосылды. Мәселен, 25 отбасыға 50%-дық жеңілдікпен көгілдір отын жалғанды. Ал 8 жағдай төмен отбасы мемлекеттік жауапкершілік аясында газға тегін қосылды. Көпбалалы аналардың шағымы бойынша 5 кездесу өткіздік. 3 шағын ауданда полиция бекеттері орнатылды. Қалқаманда жаңа учаскелік пункт ашылды. Бүгін кезекті рет қала басшысымен жүздескен жұрт әлі де біраз шаруаның бар екенін жеткізді. Кездесуде қала әкімі уақыт созбай дүйімелді тыңдауды құп көрді. Ал басындағы базынасын айтуға жиналғандар түрлі мәселемен келген. Етегі жасқа толып әбден ашынған көп балалы ана көптің көңілін өзіне аударды. Қолына сәбиін құшақтаған жалғызбасты келіншек екі айдан бері атаулы әлеуметтік көмекке қол жеткізе алмай келе жатқанын жылап тұрып айтты. Бізде WhatsApp-та отырып алған әйелдер, үйлер бар, жайлар бар. Вот солардың кесірінен біз ертең мысалы айсыздан қағыламыз. Мысалы мен 4 баламды қайтып асыраймын мен. Мен жүгіріп 4-5 жыл құлағам. Мен позвоночным сынып кеткен. Не қай болды айсыздан көрмейтін. Сонда үй жай бар адамдар, олар не үшін алатын мен түсінбеймін. Олар үйлерінде отыр, квартираны ұстайды. Анам жоқ, мынам жоқ. А біз действительно мысалы қиналып жүрген біз квартирада қалай күн көреміз біз? Бала шағаларымызға қайдан тамақ береміз? Неге? Қазір келесі жылы айыспы тоқталмайды, міндетті түрде сіз 4 балаңыз. Қазір екі ай аламай кеш Бақытжан әбдер бұл желтоқсанның 10-ына дейін біз ноябрь айында күн төлейміз ғой, кеше түсті. Жалпы кезесуде су мәселесі, жер учаскесі мен үйді заңдастыру, көлік тұрағының жоқтығы, қоғамдық көліктің жетіспейтіндігі айтылды. Тақтайдай тегіс жол төселіп, медициналық көмек жөнді көрсетілсе екен деп сұрады жұрт. Арасында аудандық полиция басқармасының жұмысына да көңілі толмағандар болды. 90 көтерілісіне қатысқан батыл қыздар баспана жоқтығы мен сауықтыруға жіберуді сұрады. Сондай-ақ жеңілдетілген несие жайлы да әңгіме қозғалды. Қалқаманда, Наурызбай ауданында 2 этажды құрылыс салып жатырмыз. Қазіргі таңда сол құрылыстың 70%-ын салып бітірдік. Енді қалған толық бітіруге ақшамыз жоқ. Несие алайық десек, залог сұрайды, залог болмай тұр. Көпбалалы аналарға ұсынылған 2%-дық мүмкіндікпен несие алып беруді қарастыруыңыз да сұраймыз. Астана финансқа, или болмаса Астана микрофинансы организацияға хабарласыңыз. Біз сол 2%-дықты негізінен Алатау, Наурызбай аудандарында жұмыс жасау үшін жасағанбыз. Рахмет. Көмектесеміз. Ал ертең қала әкімі Бақытжан Сағынтаев Жетісу ауданы тұрғындарымен кездеседі. Жүздесу Кемел ықшам ауданында өтеді деп жоспарланып отыр. Жадыра Омаржан, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.